Sabır menin tözümnün kalıbısın Ramazan. 11 ayda oralgan sağınışım Ramazan. Jürektegi imanım hauz aşkan Ramazan. Jaksılar men bas kosup ağız aşkan Ramazan. Orazan kabıl bolsun ustağan jan. Muha Ramazan ayında bir uaktın berekesini sezinesin koy. Bulay uaktı sürünüp osu kitapkanağa uaktı tabı vermeyimiz. Bugün bir jan sarayımız keng. Jaksı okualdık koy ya. Ya Nurmat. Ұлттық кітапхананың да бөлмесінің өзіне кетірат. Дұрыс айтасың, бұл енді жазушы әкім Тарази ағамыздың ғұмыр бойы жинаған мұраларын осы жерден табуға болады екен ғой. Әкім ағамыздың шығармаларын оқығанның өзі ерекше. Бұл кісімен жүзбе-жүз кездессек әсеріміз қандай болады екен? Мұха, оразада орындалмайтын тілек жоқ қой. Онда бүгін әкім ағамызға сәлем беріп барып, бүгінгі осы шарт сол үйден шығайық. Оның да жөн екен. Амандасып қайтайық онда. Оразан қабыл болсын ұстаған жан. Қайырлы кеш, сәлеметсіз бе? Амансыңдар ма? Амансыздар ма? Ой, жандарым, қалайсыңдар? Құтты болсын. Оразаларыңыз қабыл болсын. Бүгінгі ауыз ашар бағдарламасы бүгін сіздің шаңыраққа қонаққа келіп, біздің арнаның өнімі Құран Кәрім және арнаның өнімі төл өнімдер сіздердің шаңырақтарыңызға естеліп болсын. Ой, жан, рахмет. Ассалаумағалейкум, бұрке. Ассалаумағалейкум. Иә. Оразай қабыл болсын. Бірге болсын, бірге болсын. Сіңілдер. Яқсы, келіңдер, отырыңдар. Онда ауыз ашарында уақыт болып қапты. Ағадан бата сұрап, бисмилла деп. Бисмилла рахман рахим. Қазақ деген халқыңыз жарылқай көр жаратқан ием. Әмин. Жер бетіндегі мұсылман қауымын жарылқай көр жаратқан ием. Өзіңнен басқа сенеріміз жоқ жаратқан ием. Өзіңнің тілектілеп алақан жайып отырған осы пенделерің барлығын үй іші аман болсын. Бала шағасы көп болғай. Осы ақ тілегімізді қабыл ала көр. Жаратқан иеміз. Ал бисмилла. Сонда ауыз ашайық. Оразан қабыл болсын ұстаған жан. Әкім аға, мына Рамазан айы құтты болсын. Оразаларыңыз, ниеттеріңіз қабыл болсын. Енді сіз сонау жоқ жітік қиын қыстау кезде көрдіңіз. Соғыстан кейінгі уақыттарда ол кезде де қазақ халқы жалпы дінін сақтап қалған еді. Сол уақыттағы ауыз ашарлар, сол уақыттағы оразалар жалпы ел ішінде қандай өтетін еді? Қазақтың енді өз халқым ғой, мен маған ұнайтын бір қасиеті қиындыққа төзімді. Мен соғыстың кезінде атамның да қолында бір жылдай жүрдім. Нағашы Саттар деген нағашым қолында жүрдім. Рабия деген нағашы анамның қолында жүрдім. Кейін енді жеткен кезде ойласам, неге мен бір жыл анада жақтым, неге бұлай бір жыл нақты жүрдім десем, соғыс кезінде қиындықтар болған. Балалықпенен көп біле бермейміз ғой. Таң атпай нанға кетеміз. Сағат алтыда шығамыз, Балшық деген тізеден келеді ол кезде, Жамбылдың көшелері. Сонан мына жерге резинке етік киеміз. Сонан бір жарым шақырым жерден нанның базарына барамыз. 4 сағат, 5 сағат тұрамыз. Біз барғанша тұрып қойған. Содан кейін бір буханка, бір жарым буханка нанды алып қайтамыз. Мектепке барғанда солай. Жаңағы өте қиын жағдайлар болды. Соның бәріне мойымады. Қазақ керемет төзімді халық қой. Содан кейін бауырым алдық. Сол кездің өзінде есік терезеге құлып салмайтын. Есік терезе ашық жатады. Біреудің үйіне біреу кіріп кетіпті. Қайыр, қайыр сұрап келеді. Солар үйге кірмейтін. Қайыр сұрап келгендер. Біз шығып нан берсек алады. Енді ашадым ғой. Түнде солар келіп, жаңағы ұрлық жасап кетуіне мүмкіндік бар. Бірақ сол қайыршының өзінде мұсылмандық сезім болды. Мына сіздің әкім Тарази деген атпен елге кеңінен танылған атыңызды білеміз, бірақ оған дейінгі есіміңіздің әкім Әшімов екеніңізді жалпы көрермен оқырман біледі. Енді бұл жерде айтпағымыз, жаңа өзіңіз айтып отырған Әшім атамыздың осы дін жолында ақтық сәтіне дейін жан алқымына келгенше ата дінге қызмет еткен соңғы арпалыс сәттерін біреу білсе біреу білмейді. Осы атаңыздың, сол өмірінің соңғы немесе
осы дінге, шариғатқа сіңірген еңбегі туралы өз аузыңыздан естісек. Мен өзім мына Дамулланың немересімін. Әшім Дамулла деген. Оқсын мешіті болды. Сонда тізерлетіп отырғызып қойып, мен бір сағаттай жаңағы жат қайтамын. Ал памяттің күштілігі. Өмірімде солай. Әдебиетке солай келдім. Жаттап аламын бірдеңелерді. Сіздің мынау Ташарған романыңыздағы Омардың біртінде кітап жаттап алып, кейін сондай оны атасының сол Құран сүрелерін жаттатумен байланыстыратын жері осы жер ғой шамасы. Өзім мынау кітап жазған кезде әдебиетті көрген білгеннен шығар. Шынайы дүние. Өзің көрмегенін бәрібір қанша 10 жерден жаз түкте шықпайды. Мен мынау Талғат Бегелдиновтың романы бар. Соны жазғанда мен соның жүріп өткен жерінде 6 ай бойы Германияға дейін, ол Берлинге барып, туткен жеріне дейін барып, соның соңында жүрдім. Егер мен сондай біліп, соңына түспесем, мен бірде бір шығармын жазбасын. Жаңағы сонша кітапты бір күнде енді бұлай адамның еркінен тыс қой, ана кісілердің таңғалып отыруы да, осының негізгі астарында енді Құран адамның есте сақтау қабілетін арттырады ғой. Осы сүрелермен тікелей байланысты болып тұр ғой. Иә. Менің дінге жақын болуым осы күнге дейін жаттар төсекке жатқаннан кейін ішімнен кемінде бір жарты сағаттай тілек тілеймін. Тілектің ішінде мұсылман қауымында тілеймін. Қазақ халқын тілеймін. Басқа адамзатты тілеймін, тіпті жер шарын тілеймін. Жер шарының өзі жетім ғана планет екен, біз білеміз ғой. Иә. Соның бәрін тілеуге, тілеуге мұрсат бергеніңе құлдық жаратқан ием деп аяқтаймын мен. Діншілдік емес бұл. Дін деген сөз емес, бұл ақиқат деген сөз, ислам. Ақиқат, адамзаттың қалай жаратылғаны, соның бәрі Құран ішінде бар. Роза мынау тәтелерін қазақ тіліне аударып, Құранды екі рет шығарды. Соның өзі де бізге көп жол ашты ғой деп ойлаймын. Алпамысымыз келді, арузамыз келді. Оға дейміз, 4-5 жыл жүріп қалғанбыз. Ойдақ болып, мен Алланың әмірімен екеуінің арасы 4 жыл, бірінен кейін бір келді. Мектепке бару, мен ешқайсына көмектескен емесім екеуінің. Алпамыз бір күні мен кабинетімде отыр едім. Папа рұқсат болса мен сіздің неңізді бөлмеңіз бар, отыра-тұрайыншы деп сезді. Жарайды деп босатып бердім. Сәне бір сағаттай ба саны шықты да. Папа, мен оқуға түстім ғой деймін деді. Қайда деді? Жапонияға деді. Нең бар ұжықты деймін? Жоқ, папа. Мен түстім. Ана мұғалым айтты дейді, үш мұғалым экзамен алып қыр. Орысша біледі екен біреу. Молодец дейді айтты дейді. Соған қарағанда түстім. Мынау жаттап алуға неге ыңғай. Әшім Дамулладан келатыр ғой деп ойлаймын. Алпамыс, қалайсың балам? Аузыңды аштың ба? Қабыл болсын оразаң. Рахмет сіздерге, оразаң қабыл болсын. Асыларына деген телеканал бүгін үйге келіп, папаңды құттықтап, ауыз ашырға. Қазір дастархан басында біз отырмыз. Мен берейін қазір. Ассалаумалейкум, алпамыс бауырым. Алейкум ассалам. Жалпы Жапониядағы ауыз ашар қалай өтіп жатыр? Ол жақтағы ауыз ашатын уақыт қалай, мұсылмандардың хал ахуалы қалай? Ауыз ашқан кезде қандай тағамдарды көбірек тұтынады, осы туралы бізге айтып берсеңіз кішігірім. Бұл жердегі мысалдан мұсылмандардың көбісі Индонезия, Малайзия елдерінен келген, мен сияқты студенттер. Сондықтан мысалдан
олар мусулмандардын басым көпчүлүгү солар болгондуктан жеген тамактарды сол жерде, сол жердеги тамактарга негизделген, мисалы карри, күрөш, неше түрлү жолдор менен пиширилген тамактын да негизи сол Малайзия, Индонезиянын кухнясына ұқсас тамактары. Одан кийин мусулмандар ауыз ачкан кезде биз осы Рамазан ай басталгандан бери биз осы университеттеги мусулман балдар бирге жыйналып болгон ифтар жасайбыз. Ауыз ачар жасайбыз. Одан кийин бәрибиз бирге биремиз. Жаңагы бала кай элден келген болсо сол элдин тагамдарын пиширебиз, бирге отуруп ауыз ачабыз деген сыяктуу. Жапония мамлекетинде мусулмандарга деген көз карас калай? Мусулмандарга көз караш жакшы. Бизде мисалга бүкүл комбини деген дүкөндөр болот, ал тамак жеп пиширетин бүкүл дүкөндөрдө халал тагамдарды табууга болот. Одан кийин бул жерде кылар ресторандар көп, мешиттер көп. Биз мисалга университетте өзүбүздүн өзүндө жума намазында жыйналып намаз окуйм десек, немесе өзүбүздө иштин кезинде келип намаз окуйм десек, арнайы намаз окууга арналган бөлмөлөр бар. Одан кийин жапондордун да ислам дини тууралуу маалыматтары жакшы. Сондуктан мусулмандарга кайсыл жер деп ойлойм. Біздің арнамызға, елімізге бір ауыз өзіңнің ықыласыңды білдірсең, сапардағы кісінің дұғасы қабыл дейді ғой. Мен асыларына, асыларына Қазақстанда жүргенде де телевизордан бірнеше рет көріп тұратынмын. Тіпті қазір Жапонияда жүргенде де YouTube-та сіздердің өздеріңіздің каналдарыңыз бар ғой. Содан YouTube-ты аралап отырған кезде де мысалға асыларынан шыққан кішкене-кішкене фильмдерді көріп отырамын, соған өте қуаныштымын. Сондықтан сіздерге өте үлкен жетістіктер тілеймін. Мысалға, араққа қарсы, ішімдіктерге қарсы, немесе жаман әдеттерге қарсы шыққан фильмдеріңіз өте жақсы, маған ұнайды. Соған үлкен рахмет айтамын сіздерге. Жастарға өте керек нәрсе деп ойлаймын. Әмин. Аман есен оқуыңды аяқтап, елім үшін үлкен пайдалы маман болып, екі дүниеңе қайырлы білім алып қайтуыңа тілектеспіз. Ата-анаңа, отбасыңа амандық тілейміз. Алпамысжан. Оразан қабыл болсын ұстаған жан. Әкім аға, мынау бүгінгі ауыз ашар бағдарламасы үшін бүгін бір тарихи сәт болып тұр. Өйткені өзіңіз сияқты жеті атасынан бері дін үзілмеген өнегеге мынау ғұмыры сол салихалы кейінгі ұрпаққа айтары бар көкелеріміздің, ағаларымыздың әрбір шыққан сөзі біз үшін қымбат қазына, бағасыз дүние деп айтсақ болады. Сіздің өзіңіздің бір сөзіңізді айтқаныңыз бар еді. Мен қай жерден болсам да мешіттің қасынан үй аламын. Алланың азанын құлағым түбінен. Сол сіздің үйіңіздің мешітке жақын болуы, жүрегіңіздің иманға жақын болуының өзі сол аталарымыздың дұғасынан, сол әрреден келе жатқан үлкен бір әулеттің іргесі. Осы мына Астананың өзінде үш үйім тура мешіттің қасында болды. Екеуміз жемейіп қоямыз өзінен ары қарай бір бірімізге енді әлгі әңгімені созудың қажеті жоқ қой. Мешіттің қасында тұрамыз, ә дейм, иә көке дейді. Екі бөлменің қасында да мешіт болды, үш бөлменің қасында. Қазір мына төрт бөлменің қасында да мешіт. Лайым, өзіңіздің де ұрпақтарыңыз да Алланың панасында болуын тілейміз. Әкім ағамыз да, өзіңізді Роза апай, осы оразаны дәстүрлі түрде бала шағамен жылда ұстайтындарыңызды білеміз. Жалпы шығармашылық тұлғаларының жеке дара ауыз бекітетінін білеміз, бірақ отбасымен осылай күтіп арнайы тұтас осы күні оразаны сағынып қарсы алып қимай шығарып салатын отбасылар жалпы шығармашылық ортада санаулы екен. Енді өз отбасыңызда осы оразаның құндылығына, оразаның қадіріне тоқталсаңыз. Әкім ағаларың бала кезінде айтады екен, ата мен ер жеткен кезде сізді қажылыққа апарам деп. Сонда атасы қатты қуанады екен. 97-ші жылдары ағаң 98-ші жылы үлкен қажылыққа барды. Сонда атасына атамды арқалап келем деп айтатын едім. Атам сонда керемет қуанатын еді. Қажылыққа барған кезде атама хатым түсірдім. Дұға жасадым. Атамның қажылығын өтедім деп қуанып келдім. Менше бұл енді үлкен бақыт. Бір осы жақында үлкен бір әжей айтып отыр. Қажылыққа қандай бір бақуатты адамдар ниет еткенменен
Allah жолын салмайды дейді. Нәсіп етті. Яғни қажылықты мұсылманға нәсіп етсе ғана қажылық бұйырады. Сондай бір біздің өзімізде де арман бар, Алла берсе. Ұлымыз Алпамыс екеміз бейіл қажылыққа барсақ деп армандап отырмыз. Біздің семьядағы отбасындағы тәлім тәрбиені көргендіктен болар, екі бала екеуі де намазға жығылды. Алпамыс 8 жасында намазға жығылды. Сонда әкесінің айтқаны бар еді, балам, намаз ол оңай нәрсе емес, ол сен балалық қып тұрсың, кәмелеттік жасқа кел деген кезде, папа менің туған күнім ғой, мен туған күнімде жай намаз алып беріңізші. Тәсбих алып беріңізші деген есімізде. Сөйтіп өзі Алла нәсіп етіп намаз оқып кетті. Бұл мен ойлаймын, отбасындағы ұрпақты тәрбиелейім дегеннен гөрі өзің не жасайсың, ұрпағың сонымен тәрбиеленеді екен. Ол үйде намаз оқитын адам бар ма? Ол үйдің әулеті намаз оқитындардан болады. Ол үйде мұсылмандықты, мұсылманшылдықты ұстаған, имандылықты пір тұтқан адамдар тұрып жатыр ма сол отбасында? Оның әлбетті бала-шағасы, ұрпағы солай болады екен. Оны өзіміздің балалардан, айналамыздағы ағайындардан, айналамыздағы туысқандардың отбасынан осыны байқаймыз. Менше ол бір адамға берілген бақыт қой, мұсылмандық деген. Иншалла сондай ниетпенен өмір сүріп атырмыз. Құран деген біздің түсінігімізде, бала кезімізде үлкен төрде тұратын биікте. Оған әуелі көп қарауға жүрегіміз дауаламайтын. Себеп айтатын, ана бір қолдан тігілген дорба сияқты әдемілеп жасап қояды да, биікке кілемнің жоғары жағын іліп қояды. Сонда қиялданып отырасың, шіркін, ананың ішінде бір ертегі, бір жұмбақ, бір керемет, жер бетінен ешкім көрмеген бір ғажайып нәрсе сол жерде тұрған сияқты болатын. Тәуелсіздігіміздің бізге бергені, біз Құранымызбен қауыштық, дінімізбен қауыштық. Бір сөзіңізде, бір сұхбатыңызда айттыңыз, осы мұсылмандардың бір өзіме тән енді, маған ешкім жүктеген жоқ, ішкі санағын жүргізіп отырамын. Мұсылман болып туғаныма өзім қуанып, солардың көбейгенін өзімнің 40 жылымдағы осы туралы кішігірім тарқатып айтып берсеңіз. Әрине, мен басқа діннің адамдарына сын көзбен қараймын деп айтпаймын. Бірақ мұсылманның семьясында мұсылман болып келгеніме ерекше қуанамын. Қашымда мұла отырғызып қойып тұрып, сенің бабаларың мыналар деп айтқан еді. Соның бәрін жазып қойғанмын. Сен Үртайдың боласың. Үртай Әшімнің боласы, Әшім Құлдыбайдың боласы, Құлдыбай Есақаның боласы, Есақа Мырза Мұхаммедтің боласы деп. Соның барлығын жаттап өскенмін. Осы күнге дейін жатқанда, уа Алла жаратқан ие, мені Ғұрайдон мен Әбиманың отбасында келгеніме. Деп бастаймын да, сонан кейін Әшімнің мұла, Құлдыбай, Есаға, Мырза Мұхаммед, бәрін айтып шығам, жет адамды. Алпамысты жатқа біледі, үйретіп қойғам. Жет адасын біле керек. Бүгінгі ауыз ашар осымен тәмәм. Ауыз бекіткен мұсылман адамның екі қуанышы бар. Біріншісі ауыз ашқан сәтте, екіншісі ақыретте Алланың жүзін көргенде. Алла елімізге, жұртымызға, барша мұсылмандарға осы қос дүниедегі қос қуанышты нәсіп етсін, ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Оразаң қабыл болсын, ұстаған жан.